Салам алейкум, югізге дәгілік, сіз жаңалықланы кез үлі беруіне қарайсыз түзінлі ефердияны менгек келен Казбек Бардырама. Беруін алында Бекман Албла қысқа қалда шағыр етебіз. Адамны келер жыл жашы өтіреге керекілі ақчаны бейгаз өлчемін ашқылағандыла жараштыру үші инвестицияны айныту программаны еншіліклерін тінткенділі. Республикалы правительствоны кез үлі ішчі жиылу өткенді. Мекамны жаңғыртып, қайырын көрілге ұмұрат етеділі. Терек шахарда автовокзалына құрылышы бардырлады, аны екінші кесегінде уасатту алу ара ачарға ұмыт барды. Озған күн синдика қонағы үйде республиканы башчысы Арсен Каноков то бойыннан Нальчикны Спартак қауымыны футболчылары бұлату бешкенді. Үсіпіздегі чемпионатыны ақырына бияғы бейік дивизионға шығарға. Олды команданы баш борчу дегенділе кенгеште. Түбеші үналында қабартымал қарны спорт, туризм, әмкұрортла жаныбла министрі Аслан Афаунов Спартакта халқалай болғанын, қалла жаңыртуыла керілгенін білдіргенді. Аныбла біргеуа бір қауым жарсуылы шартын сүнінді айтқанды. Арсен Канока футболчылаға мұндан арсында болышылық таптырға сөз бергенді. Аланы бірінші борчылары бейік дивизионға қайтырғады деп черткенді. Аныбла біргеуа футбол қабартымал қарда спортыны бек сыйлы түрлерінденді. Аны даражасын мұндан арсында көтірге керекті деген ойымды да білдіргенді республика баш. Ақчабыла чұрынболлық түйілдің, командаға жылға берілген ақчаны өлчемі азаймағанды керек болса ба, жаңы футболчылы алырға дағы да болышылық таптырылықты. Тренер қауым біттеуда ұста жаш специалистіле баш борчын толтырға қазырдыла деп білдірілгенді. Команданың капитаны Миадрак Джудовичта ол ойымлы болғанын айтқанды. Жиылуын ақырында Арсен Каноков спорт республиканы жашауыны бек маналы бөлімлерінен бірі болғанын белгілегенде жуық заманда Лондонға барып, бұ сағатта андағы Олимпия ойынлада біздің жерлешілерімізге білеклігі терге қазырланғанын да айтқанды. Спартакчылар республика басшыға сыртында аны тұқымы жазылған футболка сауғалағандыла, әмді бірге суратқа түшкенділі. Түніне қабартымал қарны правительствасыны әнші жиылу өткенде тінтуге 30-ға жуық соруыны шығарғандыла. Олсанда жол фондыны жараштыручу инвестицияны, бюджетіні, білім беру бөлімні, табиғатыны сақлауыны үсіннен де барғанды сөз. Республиканы экономика министерствасының келечілері адамланы жашауларын сақларға, постыла құрауға бұрылған әнші программа жыраштырырға ойым еткенділі. Аңа тиішілікте адамланы жүзерге, суда бататырғаланы құтқарырға үйрету курсылада құраларға керектілі. Проектіні 2017 жылға дәрі жараштырыр ұмыт барды. Келер жыл ол жұмышқа 700 мін сом қоратылықты. Аннан сұрада министерства қабартымал қарда жараштыручу инвестицияны айнытуға деп құралған программаға жаңғыртуыла керірге оны өткенді. Бұл службаны материал М-техника жаныбла жалшытуыны республика башчы кесіні әнші контролінда тұтады. Кенгеште аннан сұрада бизнеслерін әнді башлаған фермерлеге грантлабла қырал болышлық таптыруыны сүнненді айтқандыла. Ұрыну М-социал айныту министерствоны келечілері республика республикада адамны жашау етерге керекілі бек аз ақча өлчемін 2013 жылға саналғанды деп білдіргенділі. Ол 4996 сом болықты. Терек шахарда автовокзалының құрылышы жаңғыдан тебірегенді. Мекамны Совет Союзының заманында ішілеп башылаған әділі, 90-шы жылда да ол қолдан қолға жүргенді. 17 жылын ішінде вокзалыны ачар қайғылы кіші болмағанды. Мекамны бүгіліккі жаңыдан ішілеп башылағанчы алай көрінгенді. Бұ сағатқа құрылышчыла вокзалыны чардағын жапқандыла, тұш сұфатын жаңғыртуыны жарымын бошағандыла. Мекамда білетлі сатқан жерлі адамлаға деп тап құралған сақлаучы отоу, медпункт, анабла сабийіні отоу да болықты. Сақатлағатыншы болырча пандуслада ішілеріктілі. Объектіні иелері терек алмас предприятияны башчылары бітеу маналы шартыланы еске алғандыла, некамны екінші кесегінде уа жаңын сату алу ара ачарға ұмыт барды. Анда әлмік бекүрешкелі кеслеріні продукцияларын чығарыға болықтыла. Аны бұлауа сауды көрчілеге бермегелі, кеслеріні көгетілерін әлчіле бұ мекамда сатарға болықтыла. Терекчілі уа продукцияны 300 бағасы бұла аллықтыла. Студентлеге 37 миллиард сом аллай бір ақча бөлінгенді бұйыл қыралда стипендиялаға деп білдіреді Российская газета. Былтырча ол түрені бегез өлчеме 1200 сом болады, бек көбіуа 6000 сомға жетеді. Аныблада қалмай білдірілгенге көрі Россияның экономикасыны 6 бөлімлерінде ядерный технологияла, медицина, информация технологияла, космос, энергетика жаныбла. Білім алғалыға Россияның президентінің әнші стипендиясы төленеді. Оқушыны жетішімлеріне көрі аны саны 5-тен 7-ге дәрі мін сом болады. Қырал қолайсыз үйірледен жаш адамлаға да әнші әс бұрады. Алаға төленген социальный стипендия бүгіліккі 1060 сомнан 15 мін сомға дәрі жетеді.
Оқу жыл башланырға бір айдан ас қалған дышколладауа, аңа қазырлану қыстауды. Бұйыл Нальчикны бюджетінен бітеулі білім берген оқу үйлені жаңғыртуға 100 миллион сомға жуық ақча бөлінгенді. Аңа қошаққауа Аллай бір дағыда білім беру бөлімінің жаңғыча құрауға бұрылған федерал программаны мардасында. Аныблова шахарда 32 школының мекамында ремонт ішіле барадыла. 24 сабий сатбыла прогимназияда құрылышчыла июль айны алыннан ішлеп башлаған еділе. 9-шы школға кірген жеріні башын жапқандыла, ескі терезелені жаңы пластиктен әтілгеліге алышындырғандыла. Школыны арбазына да жаңы асфальт салынғанды. Бек мағаналысуа чардақтың жаңыртылғаныды дейділе ұстазыла шахар администрацияны келечілерді. Аныблада қалмай бір қауым білім беру учрежденияда котельнилені су жылу барғанызланы да жаңыртадыла. Сыйлы Рамадан айда республикалы власть органланатыннан эмда спонсорладан Нальчикны қартыдамла тұрған үйіне ақча башқа болышылықта келеді. Республиканы жырчылары да бір жанына тұрып қалмағандыла. Ала социал учрежденияға концерт программа бұла келгенділе. Абартымал қарны сыйлы артисты Дина Харадурова, белгілі жырчыла Адам Бирмамитов, Властимир Шагиров бұқартылаға теліктер келе тұручудыла. Бұ сыйлы айдауа аланы құрметлеуіні әнші борчыларына санағандыла. Құллайған адамла да қар заманда жүрек жылу бұла түбейділе бұллай фахмылы қунақлыға. Бұ жол аналаны туған жұрт мүсіннен жырла ештіргенділе қартылаға сауғаға. Ала кеслері уа тепсеп қуанып, бұ жұмышқа кеслеріні разылықларын білдіргенділе. Аныбла бізіне беру бізіні заманы бошалады, келері еқін жаңылықлар бұла баш күн 11 сағат 40 минутта сақлайма. Ақшы күлі қалыс. Бүгін август айының 3-сінде Қабартымал қарын тересінде күн бұлтлы бола ачыла тұрлықты. Терек районда 27 градус жылу сақланады. Жауын жоғарға болықты. Мингитау тересінде күндіз 18 кечеуа 6 градус жылылық болықты. Мұнда да жауын жоғарға ұшашылды. Тырнауызда да күн бұлтлыдың жауын жоғарға болықты. Хауа 20 градусқа дәреже жылынырықты. Бақ Санчегемнард қала шаһарында 28 градус жылу күн бұлтлы болықты. Май Эмпрахладна районында 31 градус. Қашқатауда термометрлен 26 градус жылылық көргістіріктілі жауын жоғарға болықты. Республиканы ара шаһарында күндіз 28 кечеуа 18 градус жылылық болықты деп білдіреділі күннің халына қараушылар.